Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар, кең ашылған кітапханашысы Мұхамеджан ва Айнұр Қадырғызы. Кеңес одағының батыры жазушы Бауыржан Момышұлының туғанына 110 жыл. Осыған орай жауынгердің тұлғасы атты бейнеролик ұсынамын. Кеңес одағының батыры жазушы әскери жауынгер Бауыржан Момышұлы 1913 жылы 24 желтоқсанда Жамбыл облысы Жуалы ауданы Көлбастау ауылында малшының отбасында дүниеге келген. Әкесінің шын аты Момынәлі, бірақ халық арасында Момыш деп аталып кеткен. Ол 1911 жылы 92 жасында қайтыс болған. Имаштың 4-ші ұлы. Ал әжесінің есімі Қыз Тумас. Қартайған кезінде оны Сары Кемпір ағаже деп атап кеткен. Әкесі Момыш 33 жасында шаңырақ көтерді. Анасы Разия Байтан руының ұрпағы Абдрахманның қызы. Алайда болашақ халық батырының анасына ерте айырылды. Разия Бауыржан 3 жасқа келгенде қайтыс болды. Сол себептен Бауыржан Момышұлының ана туралы барлық ойлары негізінен әжесі мен әкесінің әңгімелерімен қалыптасты. Сондай-ақ қазақтың батыр ұлының өзінен үлкен 4 әпкесі болады. Оның барлық кітаптары жүректің қанымен жазылған. Соғысқа қатысқан Момышұлы майданда үлкен тәжірибе алады. Күнделік жазып, ұрыс алдында көрген білгенін, басынан өткен жайттарды қағазға түсірді. Ол кез келген жағдайда, қарда да, жаңбырда да және тіпті қоршауда қалған кезде де жазба жүргізді. Осылайша ол 38 жауынгерлік жазба кітапша жазды. Онда соғыс барысы, сарбаздардың ойы мен әрекеті туралы айтылады. Оның негізгі әдеби шығармалары оқырманды шыншылдығымен таңғалдырады. Бір түннің тарихы оның дарынды жазушы екенін жариялаған алғашқы туындысы. Соғыста көрген білгенін үнемі қағаз бетіне түсіріп жүрген Бауыржан Момышұлы халыққа Ұлы Отан соғысының батыры ретінде ғана емес, сондай-ақ шебер жазушы болып танылды. Ол майдандағы естеліктері жайлы, офицердің күнделігі, бір түннің тарихы, артымызда Москва секілді көптеген кітаптар мен әңгімелер жазды. Момышұлы генерал Панфилов туралы жазылған генерал Панфилов өмірбаяндығы әңгімелері мен ұшқан ұя Мәскеу үшін шайқас, жауынгердің тұлғасы, майдандағы кездесуде төлеген тоқтар, Куба әсерлері, адам қайраты, елбасының күн туса секілді кітаптардың авторы. Сондай-ақ Момышұлы 1976 жылы Қазақ КСР мемлекеттік сыйлығымен марапатталды. Ол Кубадағы кездесулер және басқа саясатқа қатысты очерктер жазған. Осылайша майданда шексіз ерлік көрсеткен полковник Момышұлы 2 рет 1-ші дәрежелі Қызыл Ту орденімен, Ленин және Отан соғысы ордендерімен әскери шайқастағы еңбегі үшін, Мәскеуді қорғаны үшін орден медальдарымен марапатталды. Ал 1990 жылы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың табандылығының арқасында одақ тарағанға дейін Бауыржан Момышұлына Кеңес одағының батыры атағын беру туралы жарлыққа қол қойды. Ең қолтындағыларыңызға рахмет, сау болыңыздар.